Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум аға. Я армысыздар, ағайындар. Қайырлы күн болсын. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Бүгін 8 сәуір 2018 жыл. Бүгін аға талдайтын тақырыбымыз жаңағы аруақ туралы болсын. Өткен деген мен жаңағы интернет арқылы YouTube-тан елбасымыз сөйлеген сөздерді аруақ туралы, қазақ аруаққа қалай сыйынады, сол туралы бір видео материал болады, соны көрсетіп кетсек. Казахстанская мусульманская религиозность, она более спокойная, толерантная. И вот, суннизм, спокойная религия, почти светская религия. У нас свои обряды, свои обычаи. И потом казахи поклоняются духам предков, аруах. А Коран говорит, что поклоняется только Аллаху, никаких духов. Но мы, зная 7 поколений своих предков, мы духом предков поклоняемся. Я не вижу ничего в этом страшного. Аллаға осы елбасы, біздің президентіміз осы аруақ пен қазақ деген аруаққа да сенеді, Аллаға да сенеді деген осы дұрыс айтты ма осы сөздерін? Қалай ойлайсыз? Енді жалпы елбасының қазіргі замандағы біздің мына қоғамдағы көп енді біздің мына рухани деңгейімізге қарағанда елбасы көп жағынан енді әлдеқайда биік тұр. Ал енді қазақтың негізгі мына рухани біліммен, біздің жан ғылымымызбен, мына абайтану, шәкәрімтану, ясауитанудың да елбасымыз үлкен қателік жіберіп отыр да осы сөздің өзінде. Негізі мен ойлаймын, ол деген кішкене дұрыс ойын жеткізе алмады ау деймін. Өйткені аруақты Алламен тең қылып қойды. Енді қараңыз, енді қара, бұл неден пайда болады? Бұл мына қазақ халқын қазір мен осы уақытқа айтамын ғой. Философия мектебі өлген жоқ. Философия жұмыс істемейді. Философия жұмыс істемегеннен кейін адамда бірінші не нәрсенде түсінуісіне адамзатқа бірінші мына діннен бұрын адамға мына ойшыл адам атамызға берген философияны берген ең бірінші ойшыл адам атамыз жаратылыстың барлық қасиеттерін таныған. Яғни біз жаратылыстың мына Алла тағала бізге неге жаратты, мына осы нәрселерді қалай, неден пайда болды деген сияқты оның әрбір қасиетін тегін білуіміз керек та. Сол текті білгеннен кейін барып бізге берген діннің не мақсатта берілді, оны біз оны қандай жағдайға пайдаланамыз деген сияқты адамда өзінде бір бағыт, наным пайда болады. Осындай мына ойшылдық кезінде философия қатар мына дінмен бірге дамып отырған, екеуі дінмен қосылып отырған. Сөйтіп философия менен дін қосылған кезде ғылым пайда болады. Бұны ба, ғылымды меңгеру философия мен, соны Шәкәрім атамыз айтқан, бүкіл мен мына ойшылдардың бәрін тексердім, психологтарды оқыдым. Сөйтіп бар мен мына іздедім, сөйтіп бүкіл тау тасты қопардым. Маған ғылым жерден шықты деген, кәдімгі аруақ болып деген. Мына осылай ғылым енді соңғы мына ғылым Алланың бұл кезде жаратылыс, біз Алла деп атаймыз да, біз мына Аллаға жаңағы дейміз, аруаққа сыйынады деген сөз. Осы екі ортаны біз ажырата алмаймыз да. Енді аруақ пен Алланы тең қылып қой. Иә, қараңыз енді. Сөзіне, елбасының сөзіне тыңдасақ, аруақ пен Алланы тең қылып қой. Ол осы жерде қате кетіп отыр. Бұл жерде жаратылыста қандай бар? Алла, біз Алла дейтін болсақ, бүкіл әлем мүмкін. Біздің мына темір терсегіміз, неміз, осының бәрі Алланың пайда болып отыр ғой. Алланың нұрынан пайда болып отыр да. Мейлі ол қарсылығы болсын, басқасы болсын, жыны шайтан болсын, бәрі Алла. Бәрі тәңірлік қуат. Қандай нәрсенің нәрсе болсын, одан қуат шығады. Иә? Біз қуатқан қуаттың бәрі Алладан басқа тәңір жоқ дейді. Қуат деген тәңір. Қандай қуат болсын, тәңір. Алланың тәңірлік сипаты. Сондықтан Алла бізге жаңылыспас үшін, бізге ақыл мен тану үшін өзінің сипаттарын жаратты. Яғни өзінің сипаты не? Алла тағала ақ түсті, жеті қанатты, періштелік сипаты. Яғни Алланың бүкіл ғылымы, бүкіл қозғалысы, бүкіл мынау пайдалық нәрселердің бәрі Алла тағала болып, өзін көрсетті. Міне, біз енді Алла тағала арқылы біз Алланы танимыз да. Алла тағаланың сипатына біз енді бәріміз болмағанда Алла арқылы Алланы танимыз. Иә, Алланың әлі, яғни иә, жоқ. Мысалы, оны қалай түсінуге болады? Біз өзіміз қазақ жерін, біздің мемлекетіміздің қалай құрылымын, осы табиғатты, осы өзімізді танып болмай, біз әлемді тани алмаймыз да. Алла деген бүкіл ол әлемнен де жоғары тұр да. Әлемдердің талай әлемдерін алып тұр да. Сондықтан енді біз өз әлемімізді тану үшін
сол әлемнің ішіндегі өзінің сипатын жаратты да. Әлемнің ішінде, оның сыртында емес. Алла енді бүкіл әлем сыртында тұр, қоршап тұр, баурап тұр. Алла сені бауырашы деген. Алла баурап тұрғаннан біз Алланың ол қандай екеніне ақыл ойымыз жеткізе алмаймыз. Өйткені ол әлемнің бәрі сол Алланың ішінде тұр. Мінекей. Алланың өзінің ол қандай дүниемді бір. Одан басқа қандай тағы бір қуаттар бар, біз танымаймыз. Сондықтан енді сол әлем ішіндегі барлық қуат Тәңір болып есептеледі. Енді сол Алладан басқа тәңір жоқ деген сөз, мейлі жын болсын, мейлі шайтан болсын, мейлі басқа болсын, мейлі қандай болсын, мейлі аруақ болсын, осылардың бәрі не? Алладан басқа тәңір жоқ. Алла деп атаймыз тәңірлік сипаты. Алланың тәңірлік сипаты. Көрдіңіз ба? Енді осыдан енді қалай содан кейін енді Алла Тағала ақ түсті, періштелік сипаты болса, енді Алланың бүкіл осы жаратылыс бастан нұрдан бастады ғой. Сол нұрның бір кішкентай ғана орын несін, соны бізге көрсетіп қойған оның Рабы деп атайды да. Яғни Құдай. Құдай деген сол Алла Тағаланың ішінде тұрған сары түсті майы. Ана бір қазан сүтті болса, сүттің ішінде май болса, сол Рабылық сипат, Рабылық сары түс, ол оны енді қарап отырсаң, сол сары түс арқылы бүкіл нәрсе басқарылады. Яғни клетканы оның сырты арқылы емес, ана протон ең кішкентай бөлшегін тауып алса, бүкіл клетканы басқаруға болады да. Мына Хиббс бизон деген таптық 13-ші элемент деп. 13-ші элемент дегенді Хиббс бизон қалай деп түсіндірген кезде, бір бөлмеде 12 адам отырса дейді. 13-ші адам кіріп келсе, бәрі соны айтқан сып кетеді дейді да. 13-ші адам. Ана 12 адам, 13-ші адам. Ол яғни Рабы дегеніміздің құдайлық сипат нұры сол. Сол Рабылық нұры сол бізге қандай жағдайда енсе, көрінсе, білінсе болды, біз бәрі сол нұрға бағынамыз да. Тартылыс күші. Яғни жерге тартылу күші, бір-біріне тартылу күшінің бәрі сол Рабылық нұрға байланысты. Мінекей осы енді тағы енді басқа сипаты бар. Ол қандай сипаттар бар? Енді біз сол тек мынау жоғарғы сипаттар ғой. Құдай, Алла Тағала, періштелік және кісілік сипаты. Көрдіңіз ба? Екі сипат пайда болып тұр. Бәрін жұп барғып жараттым деген. Біз осылардың бәрі енді айналып келгенде сол Алланың тәңірлігіне егенде біз енді Алланы ал енді тәңірлік деп, тәңір деп танып, ана, біз енді тәңірге табынатын болсақ, біз енді ол тәңірлік қуаты ғой мына бүкіл жаңағы жын, шайтан, қарылық, жаманшылық, бәрі Алланың тәңірлік қуаты ғой. Біз оларға да табынуымыз керек қой. Көрдің ба, осындай біз адаспас үшін, кезінде бізде қазақта айттық, Алла көк тәңірін, көкте дейді да. Міне, көкке табынған. Енді қара, аруаққа біз табынбаймыз. Енді қара, неге табынбаймыз? Табыну деген ұқсауға тұрысу да, анам. Табыну деген сөз, сыйынбаймыз. Ол деген серік қосы емес пе? Жоқ, тұр ғой. Қараға, енді олай болса серік қосы. Біз қазір, сен... Осы жерде аға бір екінші видеоны көрсетіп кетейік. Мына дін танушы кісі YouTube-тан тапты, осы сұрақты көріп кетсеңіз аға. Неге сен әулелерге табынасың? Неге оған сыйынасың? Дәлелі бар ма саған соған білсең? Аллахтың кітабынан, пайғамбардың хадистерінен десең, еш уақытта саған дәлел алып келе алмайды. Бірақ олардың ылғи бір айтқандай, көк жаңағы сияқты, папуга сияқты қайталап айта беретін бір сөзі бар. Ата бабамыз солай істеген деп қояды. Бұл жаңағы әрқашанда шайтан осындай бір махаббаттарды пайдаланып қалады. Кейбір сөздер бар, артып кеткен, Алла ұрған оң алады, аруақ ұрған оң алмайды деп қояды. Аузу биллах. Аузу биллах. Қандай сөздер, жаман сөздер. Яки болмаса Алла ондасын, әруақ қолдасын деп қояды. Қалай қолдайды өнің өмірдің өткен адам? Ол бітті, ештеңе намаз оқиямайды, ол орыз ұстаямайды. Енді бұл кісі дінтанушы осылай айтып отыр. Және яғни біздер аруаққа сыйынамыз, өлген адам ештеңе қолынан келмейді. Бұл деген адасушы, қазақ яғни адасып жүр деген сияқты. Енді айтып отыр да. Енді қараса бұл Казма Дар Мүбәріптің қарап отырсаң, бұлардың бәрі мейлі Дар Мүбәріпті ал, мейлі мынау қазіргі мынау бүкіл мына осы дінтанушылар бар, анау Қайрат Жолдыбай дейді, бүкіл діншіл имамдарды қойсаң, осылардың бәрі мына жаратылыстан хабар өте шектелген де. Яғни бұларда бір перілік бар, белгі бір жүйе. Олар енді Құранға сүйенді ғой. Құранға сүйенгенде енді Құранға олар өзінің ұнатқан аятын ғана алады да,
соны тық былайды, сосын айтамыз, енді біз енді қалаймыз, біз осының бәрін, мына қазір философия мектебі жоқ, осыны үлкендер, мына үлкендер, үлкен жасқа келгендер дінді меңгеру керек еді. Үлкен жасқа келген, олар құдайға жақын ғой қанша деген, бүкіл Алланың бұйырған, кейін сынағынан өткендер, бала өсірді, қиындығын көрді, өмірдің ашытуын тасы, сол себебімен сотымыз, прокурорымен кім болсын, бәрі өзік адамға сай өмір сүргендер, қазақтарда көп үлкендер. Бірақ осылардың бәрі елбасымыздан бастап дін тастап қойды. Яғни Құдайға жақындауды тастап қойды да, Құдайдан хабар алмайды. Мына дінді меңгермегеннен кейін біз жастарға бердік. Жастар деген оңай бүкіл тәпсірлерін бәрін жаттап алды да, біз оларды қолдан өсірдік. 20 жастағы баланы ана имам қылдық. Тіптен кез келген бір күн тәпсірдің біліп алған адамның бәрін біз хазірет деп табынып кеттік та. Табыну деген не деген? Мына сол Құдай, мына Иса пайғамбарға Құдай деп неғып кетті, табынып кетті. Құдай қылып ұстанған. Яғни біз табыну деген бір адамды, мысалы, қаз біз елбасы ғана осы, бізді осы адам қылады, біз елбасы ғана осы сөзіңмен ғана осы елбасының айтқанымен бүрсек, біз мәңгілік ел болақ десек, біз сонда елбасыға табынған боламыз. Сынған емес, табынған боламыз. Яғни біз оны Алланың өзіндік сипаты Құдайға боламыз. Жерге түсірген Алланың құдайлық сипаты деп аламыз. Сол сияқты біз қазір енді не қылдық? Бұна жастар алды да, имам ағзамды Құдайға алды. Я, имам ағзам сол жүріп кеткен, ол енді, онда ешқандай қателік жоқ, онда ешқандай жаңағы жаңылсу жоқ, енді тек масхабта қандай білімді алсаң болды, оны ол Аллаға апаратын сол жол деді. Мінекей. Енді қара, ішкі қарсылық болмағаннан кейін, бір-біріне сын айтылмағаннан кейін, осылардың бәрі Құдайға балы ғой енді. Қазір масхабқа сын айтып тұрсын имамдарға. Бірден қаншама тарпа бастады. Осы сияқты мына тарихат дейді де, бір адам пір қылып алды да, Құдай қылып алды айналып келгенде. Сол қана бізге Құдайға жолықтырады дейді ме? Біз Аллаға сол жолықтырады, Құдайға емес, Аллаға жолықтырады дейді. Бұл жерде бұны қателік неден тұр? Біз мына сендер рабларыңды іздерін деген, я құдайларыңды іздеңдер деген. Біз Құдайға жолығуымыз керек. Құдай деген сөз рабының нұры, сары сипаты ғой. Біз соған жолығуға жол іздеуіміз керек, а біз қазір жеке-жеке бәріміз бүкіл әлемді жаратушы Аллаға жол іздеп кетті. Тікелей соған біз не қыламыз? Біз Аллаға да сыйына алмаймыз. Ал ол Құранда еш жерде Аллаға сыйын деп жазылмаған. Құранда маған сыйыныңдар деген. Мендік сипатын жаратқан. Ол мендік сипаты не? Ол мендік болмаса Алланың осы сендерді адамды жер бетінің халифасы қылам деген. Орынбасары қылам деген. Яғни бол деген үкім береді деген ол сипаты. Ол сипаты деген сөз, ол енді тұтас жеке-жеке бір әуле, жеке-жеке пайғамбар емес. Солардың бәрін бір тұтас біз деп атайды мінекей. Аспанда көкте тұрған, жанып тұрған осы адамзаттың ең жоғарғы өнімдер біз. Енді соны құрындағы осы біз деген ұғымды біздің елбасымыздан бастап ешқайсы оқып соны сұрау қоймайды да. Мінекей қарап тұрыңыз, міне тұр мінекей біз деген. Біз деген шірген сүйектерді тірілтуші дейді. Біз сендердің достарымыз, періштелеріміз дейді. Бұнекей 41-ші сүре, 30-ші, 35-ші аятта. Біз дейді жазалаушы дейді. Бізді кейіткен кезде сендерге жазаңызды береміз дейді. Мінекей қараша біз деген, біз дейді мәнде осы құттың бір кеште түсірдік. Расында біз ескертушіміз дейді. Мына қараша, мен қанша мен 30-40-ты аятты тіркеп қойдым да, мына да міне біз сендерді тура жолға салушымыз дейді күні. Күні барлық неге де біз деген не? Алла енді біз бола алмайды ғой. Алла жалғыз. Алланың ешқандай теңдесі жоқ. Яғни біз деген ұғымға аруақ кіреді. Иә, осы біз деген енді аруақ деген сосын соны тағы Құранда ашық айтқан. Адамның баласы мен жындар деген. Адам екіге бөлінеді. Біз жындылығымыз бар. Біздің адамдық баласы, яғни жандығымыз бар осы екі, яғни біз адамдық баласы болып, біз жанды өсіру арқылы, бірақ біз оны не істейміз енді? Біз әйелдерді білім беру арқылы, әйелдерді қуаттандыру арқылы, мына теңдік деген, мына қазіргі бір осы елбасымыздың гендерлік теңдік дейді ғой, бұл гендерлік теңдік ол әйел мен еркекті жындылық тұрғыда тең қылу емес, әйелді мына еркекке осы білім беру, еркектің өз дәрежесінде мәнінде өзінің затына сай соны меңгеру тек қазақтана қалғанда, бірақ қазақ халқында әйелдерге біз білім бере алмағанбыз, өйткені орыспен қосылып қана біз әйелдерімізге, қыздарымызға білім беруге мүмкіндікке жетті қаттанып. Енді сол уақыттарда, мысалы бұрынғы заманда қазақ халқында перілік деген өте аз кездескен.
Яғни пирлік не болмайсыз? Біліммен байланысты. Әйелдеріміз білімді болмағаннан кейін, әйелдеріміз білімнің соңынан, мына өнердің соңына түспегеннен кейін, бұл қазақ халқында пирлік болмаған. А, өте аз болған. Енді пирлік деген не? Пирлік деген періштенің жартысы ғой енді. Періштелікке жету, яғни бүкіл мынау қуаттардың жиынтығы. Сөз бар ғой қазақта, ол пері дейді де, ол жаман естіледі де. Пер деп жасылайды, я пердің асыраған баласы дейді. Не, ол пердің осы қазір пер деген мынау қарап отырсам пердің тура мынау суперс деп несі мына құйрық бар да қол жоқ, тек қана құйрық бар, тек аяқпен есетін нені көрсетеді, суда жүзетін. Міне пер дегеннің өзі мына басы бар, көзі бар, бүкіл нені бар, бірақ ол аяқ қол менен жалғанбаған. Аяқ қол. Міне қазіргі перліктің түр түрі. Русалкыны айтып отырсыз. Иә, русалкы дейді да, осы русалкының пері дейді. Енді осындай жағдайда біздің қазақ халқы қазір енді білімді меңгере бастады. Сол білімді деп, бірақ біз ана ділді таза алып тастап қойдық та. Сонан енді жан қатар өспегеннен кейін біздің алған білімімізбен заманға сай біздің жанымыз, мына тазалығымыз, тақуалығымыз бір қатар өсу керек еді. Өспегеннен кейін адам ішіндегі ақпараттар мына әйелдеріміз жыланға айналып алды. Мына қаншық қайналып алды. Сол перлік пе? Сол перлік қой енді. Соның екі түрі бар. Бірі мына тентектік көбейгенде қаншық болады. Тентектік мен мына перлік деген жалпы көрмесе қорқақтықпен байланысты, іштарлықпен байланысты, бір немен байланысты. Мына жан әйелдерге тән мінез ғой қылық. Мына қазіргі ер адамдарда да ерге деген сондықтан енді сол әйелдеріміз сондайға айналғаннан кейін оның несі пердік еркекке міндетті түрде аспен беріледі, төсекпен беріледі, былай былай қатынастан берді. Мына зинаның бәрі айналып келгенде әйелдегі перліктің еркекке ауысуы мінекей. Осындайға берілгеннен кейін біз әйелдердің ақпарат түрге бағынамыз да, өйткені ол әйелдердің бүкіл ойы, ойлауы, қылығы біздің ішімізде тұр, мойнымыздан байнап тұр. Біз енді шәкәрімз атаңда ықтималдың есігі екеуі дейді да, ықтимал бір барлық нәрсені біз мына ықтимал бір салыстырамыз да, көзбен көреміз, оны біз енді оны жүрекпен неғып жанмен естімейміз, біз оны қажет етпейміз да. Ана ұнады ма болды, әйелдер сияқтымыз да. Дүкенге барсаң әйелдер қарайды да көзіне, не ұнайды соны ала салады ғой. Қазір біздің ел билікте сондай, шетелді аралап біледі де өзіне ұнаған, ұнаған заңды бәріне қарайды да, оны терең не қылмайды. Енді жаңа тақырыпқа қайта оралып, осыдан кейін енді осындай біз біздің енді ұрпақтарымыз ғой кешігіп отырған. Мына қайсы болсын, міне мына дінде отырған имамдар біздің балаларымыз. Айтатыны не жаңағы өлі ештеңе, өлінің қолынан ештеңе келмейді. Енді соны қазір көрдің бе? Мен бұны қазір 15 жылдан бері жаздым, кітап бәрі дайын тұр, масхабтың қателігі деп түтін уақытты жоғалтып алған қижыран бөлшектерді дінді апалды да мешітке тығып қойды. Мына жастарымыз алды да қазір үлкендерге ақыл айтатын болды. Енді қазір мүмкін емес, олардың бәрі шетінен ғұлама болып кетті. Осының бәрін біз қолдан ұйымдастырған қасіретіміз ғой. Енді оларға қазір әруақ мына шәкәрім атамыз айтты, яссауи бабамыз айтты, мына құранда тұр дегенмен ол қабылдамайды. Аға, негізі біздер қозғап отырған тақырып бұл мәңгілік тақырып. Енді қара, енді бұл мәңгілік тақырып қой. Иә, мәңгілік тақырып. Бұл жерде бұл сұхбатты тыңдаушы кім болу керек? Мына математиктер болу керек. Мына биологтар болу керек. Мына химиктер болу керек. Біздің анау үлкен жастағы ақын жазушыларымыз керек. Бірақ олардың бәрі бұны қажет етпейді, өйткені сендерге 8 түр жараттым дейді да. Мына ақтың ішінде 8 түр бар, ақ қайналышын. Қараның ішінде 8 түр бар. Бәрі 16 бойынан. Енді қызыл, жасыл, көк, мына күннің көзі қарасаң, әуелі қызыл шығады, сосын сары келеді. Осылардың бәрі тұрған ғылым ғой. Енді осы барлық түр ақ қайналу үшін немесе қара қайналу үшін 7 түрді жинақтау керек. 7 түрді. 7 түр ол қуат қой. Әрбір жарықтың түрі түсі қуат. Сол 7 жарықтың негізі әруақ деп аталады. Әруақ 7 жарық. 7 жарық. 8-ші жоқ бірақ. 8-ші не? 8-ші Алланың өзі. Міне. Алланың я тәңірлік. Мынау Алланың не ғайбат қуаты, тәңірлік қуаты жын болады. Немесе Алла тағалалық қуат ақ болады. Ақтың да екі түрі бар. Енді әруақ осы екі ортадағы бар қуаттың бірлігі. Бар қуаттың бірлігі осы әруақ. Енді сол енді әруақтың 14 сипаты бар. Мына ашық қызыл ең жетілген аурақ болады, ол әулелерге тән. Онан кейін кете береді, қоңыр қызыл болған кезде өзі перлік пайда болады. Онан төмен түсіп неге кете берсе, енді онан төмен түсіп ол қара айналған сайын адамда тентектік пайда болады. Мына әруақтың. Осы енді әруақ деген осы айналғанда бүкіл әлемдегі хайуан болсын, бүкіл қан өсімдік болсын, жаратылыс болсын, бәрін болсын, Құранда ашық айтқан ғой, сендер үшін жараттым деген.
Яғни біздің пайдаланатынымыз қуат көздері. Мен не нәрсе болсын, жер бетіндегі қазір шығарып атқан бәрі не үшін керек? Адам пайдалану үшін да, мінекей. Біздің пайдаланатын қуат көзіміз, сол қуат көзін, мысалы біз көлікті мінгеннің өзінде ана қуат жұмсаймыз ғой. Өлгеннен кейін біз сол қуаттың егесі болып табыламыз. Қара. Соны пайғамбарымыз ашық айтқан. Алды адамдар өлгеннен кейін өзінің меңгерген қасиеттеріне мерзкер болады деген. Яғни ол қасиетке айналады ғой. Сен шофер болсаң, ана көлікті басқаруға, қуатты басқаруға. Енді бұны қан метафизикалық түрін әрі қарай неғылатын болса, сонда әруақ бәр қуаттың жиынтығы болып табылады да, бірақ оның сипаттары көп. Мейлі оның ішінде қара әруақ дейді, қара әруақ мына зиянды болады, бұнан сақтануымыз керек. Одан кейін мына әулиелердің әруақтары болады. Ол мына Алла мен екі ортадағы ақ пен қараны бізге өлшеп беріп, сол арқылы ғана аламыз біз. Онсыз жол жоқ мінекей. Біздің бүкіл рухани азығымыз айналғанда әулі әмбиелер, мысалы пайғамбарымыз арқылы келеді. Соны айтқан Мұхаммед, ля иллаха илля Мұхаммед расулуллах, Алладан басқа тәңір жоқ, яғни Алладан басқа ешқандай қуат жоқ. Алладан басқа қуат жоқ мінекей. Барлық қуат Алла. Ең сол қуаттардың бәрін жалғаушы кім? Мұхаммед елші. Яғни Мұхаммед пайғамбарымыз арқылы махаббат сүйіспеншілікпен біз Алланың қай қуатында меңгере аламыз. Мейлі жын болсын, мейлі қандай болсын, жамандықтың өзін жақсылыққа айналдырушымыз біз. Көрдіңіз бе? Бұл жерде бір сұрақ туып тұр да. Аруақ пен жан. Иә. Ол бір ұғым ба, я ол басқа бірін-бірінен айырмашылығы не? Бір ұғым болмаса. Бір ұғым болғанда, аруақта жан жоқ деп біз айта алмаймыз. Бірақ ол деген жаңа талдауға келмейтін тақырып па? Жоқ, талдауға керек. Білім жоқ па бұнда? Талдау керек, бұны жерде. Білім жоқ па бұнда? Міне, бұл жерде білім біз әлі оған жеткен жоқпыз. Бұл білімнің бәрі Еуропада бар. Еуропалық білімдер де бар. Бірақ олар жан деген не? Жан деген аруаққа жата ма? Енді аруақ жанға жатады. Әрине жатады. Жан мысалы жан жеке өзі ештемеге әсер бере алмайды да, жеке өзі. Жан басқарушы ғой, қара. Қазір мысалы қара, жан сенен ұйқының кезінде шығады. Сен ұйқының кезінде шыққаннан кейін кім боласың? Өлісің де? Тірі өліп, кәдімгі бүкіл қуаттарың бар, жұмыс істеп тұр, егерде ақылың да өзіңде тұр. Соны шәкірімді айтқан, молдалар мынау жан шыққанда ақыл бірге шығады дейді. Егер ақыл бірге шығады, қайтып тәнге бармайды дегенде, өтірік айтады деген. Ақыл, егер сен ақыл болмаса, сен путыңа жіберіп қоясың, түйсікті білдіріп қоясың, ақыл басқарып тұрады сені. Ақыл қалады, жан шығады мінекей. Жан шығады да кетеді, жан шығады да өзіне сол тәнге азық іздеп келеді. Яғни жан осы тәннің қызметшісі. Тәнге тәуелді де, ол қайтып оралады. Қайтып оралмайтын болса, екі ортадағы жіп үзіледі мінекей. Сондықтан жанды дегенде өлгенде адам өледі. Адам өледі, болды. Адам ана қуаттар өзіне тоқтайды, болды. Аруақшы, аруақ не? Енді аруақ деген біздің жан ба? Енді аруақ деген енді мысалы енді осы жанымыз бар бізде қазір. Жанды бірақ Алла берген. Жанымыз бар біздің. Біздің бізге берген жанымыз бар мінекей. Бізге берген сонымен бірге Алланың берген әр түрлі қуаттар жүйесі бар. Періштелер, 41 періштеміз бар. Осылардың бәрінен енді біз оқыдық, бір қызметтерді атқардық, қасиеттерді меңгердік. Осылардың бәрі айналып қалғанда біз ақпараттық жүйеміз ғой. Яғни атқарушы қолымыз. Энергетика тұрда қол. Сен осылардың бәрін, сен қолың жоқ болса немесе дейсің? Тек тамақ жейсің, жүресің ғой. Қолың менен аяқпен жүресің. Қолыңмен айтқан аяқтың өзі қолға бағынады. Сондықтан енді бүкіл мына ойлау қабілетінің өзі қолға бағынады. Сондықтан енді әруақ деген сенің қолыңнан шығатын қуат. Қолдан шығатын қуатта енді сенің бүкіл нең болмысың тұр. Мінекей. Тағдырың тұр, уақытың тұр, ғылымың тұр, меңгерген білімің тұр. Сен аяқтағы жүргендерің бәрі соны қолында тұр. Мінекей. Енді тек қана ол қолмен шектеле ме? Біздің тағы аяғымыз бар. Біздің тағы басымыз бар. Біздің қалған неміз бар, соны Құранда бөлік-бөлік көрсеткен. Сендердің ауыздарың тігіледі, терілеріңнен, аяқ қолдарыңнан сұрасыңдар деген. Көрдің бе? Енді бұл жерде енді бас туралы ұғым тағы бар. Бас деген Алланың добы дейді, қазақта айтады да. Қайда домалатады? Бас бізге мысалы өмірге келуге себепші болған біздің сол нәсіліміз бас. Мінекей. Соған жалған. Бірақ сол басты біз бастың қан берілген қуатты егесіне қайтарамыз. Сонан мінекей бұның бәрі айтылып тереңдеп кете береді да, біз енді
келесі өмірде ақыретте ғана осы біздің дилерімізді қайта өзіреміз, қайтадан бір неге жиналамыз, біз тұтас кәдімгі адамдық бейнеге айналамыз. Сөйтіп барамыз да сол адамдық бейнеге айналғаннан кейін қайтадан өмірге келеміз. Ол бір шардың. Енді оны қарам, мен өлген кезде бір нені біз аққуымыздың көргенсін, бір қайынсыңыз өлген екен, соған айтты, аға дейді, мен дейді ана қолымда жатып өлді деді, мен қоштасып жатты дейді, қой өлмейсің, өлмейсің деп жатын дейді. Бір кезі мұрнынан дейді мынау ана сағыз саған сор домалақ көп неғылады ғой, шар шығарады ғой соған, сондай болып мұрнынан шар шықты дейді. Шар шықты дейді, ана шарға қарап тұрсам ішінде тік тікесінен тұрған өзінің бейнесі тұр дейді да, салып қойған өзінің толық бейнесі ана шардың ішінде тұр. Сол дейді ұшып барды да төбеге кетті да жоқ болып кетті дейді, өтіп кетті дейді ана төбеден. Сол кезде қарасам дейді ана өзі жан шығып кетті дейді да, өліп қалыпты дейді. Көрдің ба, осы сол сияқты. Біз мына барлық қуаттардың бәрі қарап отырсаң енді кеңістікте шар сияқты болып тұрады. Сол шардың ішінде сенің өзіңнің, мысалы сенің әруақ дейді қолың, әруақ сол сенің шыққан шар бөлім шықты қуаттың бәрі, бірақ ішінде айболат кетіп барады тікесінен тұрған. Сол айбол, сол ақпаратта сенің сол бөлінген саны Құранда айтқан көлеңкелеріңнің ұзын жағын өзім алып отырамын деген. Яғни көлеңке болып адамнан метафизикалық тұрғыда бейнеміз, бұдан біз өрісіміз пайда болады, көлеңкеміз, біздің айнаға қараймыз ғой. Сол сияқты мына кеңістікте айна өрісіміз пайда болады, сол өрісіміз шарға айналады да ол әруақ болып біз кеңістікке кетіп отырады да, сол әруақтарымыз, мысалы бала кездегі әруағымыз бар, онан кейін жетілген әруағымыз бар, солар өзімізге қайта оралады, қосылып отырады қайтадан. Біз соны меңгеруіміз керек ана әруақтарды. Енді біз оның бәрін меңгерген оған бізге жетімсіз, біз өсуіміз керек, біз өркендеуіміз керек. Мысалы бізге енді бұрынғы ата бабаларымыз меңгерген, мысалы сол ол заманда болған қасиеттерді біз мына заманда меңгере алмаймыз. Сондықтан істейміз енді сол бабаларымыздың біз аруақтарын алуымыз керек та, текке жалған үшін. Текке жалған. Текке жалған, иә, иә. Жеті сол аруақ біздің, бірақ ол бізге таза болып келе ме? Біреу соғыста өлген, біреуінен және білім жоқ қазіргі заманда, көрдіңіз ба? Сол бізге енген кезде шар сияқты денемізге енеді, енген кезде біз мінезіміз өзгере бастайды. Біз әртүрлі ауруға ұшыраймыз. Мынау я болмаса біз ақылымыз әлі болса ана әруақ қысып жүр дейді ғой, адам жындана бастайды, бірақ не қылады, есі кете бастайды да. Осыны ол өзінің, әр адамның осындай бір циклы бар. Міне осының бәрін біз енді ешқандай несіз қиындықсыз меңгеру үшін алла тағала бізге осыны мына құран түсіріп қойған, дін түсіріп қойған. Біз осы мына біздің қазақтың дәстүрі уақытылы зираттап отыру, құрбандық шалып отыру, мына шелпек пісіріп отыру, осы әруақпен кездесуді біз ешқашанда осы 24 сағатында бір минутты есімізден шығармағанымызда өлі риза болмайды, тірі болмайды дейді. Біз қалайда сол жеті атамызбен жалған жеті аталы қуат. Егер де біз жеті ата шежіремізге жалған басын болсақ, біз ар жағындағы онан кейінгі тарихта кете береді, кете береді, біз онан кейін анау сақтар, вавилондар сөйтіп барып адам атаға жалғанымыз ғой. Біз адам атасыз, адамсыз біз аллаға есік жоқ, хауанамсыз. Біз бәрі айналып келгенде адамның баласы болып саналамыз да, біз ата анамыз арқылы барып жәннатқа кіреміз. Міне осындай осындай жүйелер көп, осылардың бәрін енді ашықтан ашық түсіндірген Құранда. Ал мақтау деген аллаға лайық, сәлем алдарың алланың құлдарына лайық деген. Енді бұл жерде сыйыну дегеннің өзінде, иә, міне айтып тұрған жаңағы сыйыну дейді, сұрайды дейді алладан. Сыйыну дейді, енді дұрыс. Сыйыну деген неге? Мынау сен құдіреттісің, сен барлығына қолынан келеді, сен осындай осындай бүкіл әлемді жаратушысың деген бәрі осы сыйынудың сөзіне мадақ, яғни сыйынады, мадақ айтады. Енді соны енді Құран түскенге дейін әр халық әртүрлі сыйынған ғой, әр өзінің тілменен, әр тілдің түріне сыйынған. Енді Құран түскеннен кейін, Құран оқылу міндетті болғаннан кейін біз арабша оқимыз да, бірақ соның сөзіне мән бермейміз да. Бисмилля рахман рахим деген бір сөз айтқаннан кейін алланың ризалығы үшін бастаймын дегеннен кейін болды ғой, сен аллаға сыйынып қойдың ғой, онан кейін не айтсаң да. Бірақ қай қазақ мысалы өлілерге мына құран оқымай сұрайды? Мына қаш құран оқығанды сөзін тексерсең, әуелі құранды оқып алады, аллаға мадақ айтады, сосын барып бүкіл өзінің аталарын қосып әулиелерімді қосып соларды жәннаттық қыла ғой деп сөйтеді де іштен тілейді. Осы мына кімні бекет атаның мына құрметіне алла тағала мен тілегімді қабылдайды, өйткені олар жеткізуші ғой, қызметші ғой. Осы мен барған мынау ата анамның құрметіне мені туғызған, сен менің тілегімді қабылда деп ол құдайға жалбарынады.
Аруаққа жалбарынбайды, құрметіне деп атайды. Міне осыны бұзу үшін ана перінің нелері, бір кішкентайлар болса, сендер Құранды бұздыңдар дейді, бірақ өздері Құран толық оқымайды. Енді Құранның мен 8 жылдан бері, 8 10 шақ жыл кетті да, жын деген ұғымды түсіндіру үшін қаншама соғыс болды. Енді ғана шамалы қауым пайда болды, жын деген түсіне бастады. Жын деген адамның көру, есту, ойлау қабілеті екенін, сезім деген осылай адам өзін үңіле бастады. Бірақ соның өзінде де енді не ғой, бізге ғана перілік жүйе бекіп қалғанда бүкіл ана ғұлама, керемет, атақты, осылардың бәрі кезінде осылардың бәрі сол мына әбілеске қызмет жасап халықты аздырғандар ғой. Енді олар сонысын жасыру үшін не істейді? Әлі қалайда мына қазақтың мына ғылымы жарық көрмеу керек. Бұл қазақ болып бұны біз есіп қалмауымыз керек деп кедергі жасап отыр да. Мінекей. Сондықтан енді қара. Бұл не болмады? Бұл қорқыныш арқылы перілік. Мысалы елбасымыз ештемеден қорықпайды. Қарап отырсаң да. Өйткені Астананы осындай салып, бұнандай жерден ол да өзі батырлық қылды. Тұра тұр, рухани тұрғыда аруақтан да әлі толық қорықпайды. Қорықса ондай болмас еді да. Осында Астананы салды, қаншама нәрселерді шешімдерді шығарды, дүние ішінде қорықпай кәдімгі тірлік жасап отыр, енді әлім мойындап отыр ғой. Бірақ елбасымызға не қорқыныш кіріп қалған? Қатындық қорқынып қалған, етек басылық. Яғни елбасымыз ақ жаулықтан қорқады да.